Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Зейін. Бүгін мен сендерге топ 5 керемет ойындарды көрсететін боламын. Ал кеттік. Бірінші бізде Clash of Clash. Бұл ойынды бәрі біледі. Бұл ойынның аты, шарты тиын жинайсыздар және ішінде осы мына осындай жерлерге атака жасайсыздар. Так, осылай. Мына біріншісі. Ал екіншісі бізде Subway Surf. Екіншісі бізде Subway Surf. Жазамыз, скачать Subway Surf деп жазамыз. Міне, Subway шықты. Бұл ойынды бәрі біледі. Бұл ойынды мен видеоға түсіріп, ютубқа салдым. Көрсеңіздер, менің каналымда осы видеоны түсірген болатынмын. Бұл ойынның шарты тиын жинайсыздар. Короче, өздеріңіз білесіздер қалай, қандай, қалай ойнауды. Ал үшіншісі бізде Гренни. Үшіншісі бізде Гренни. Так, жазамыз, скачать Гренни деп. Гренни, міне, шықты. Бұл Гренни ойынының шарты, мысалы, бұның ішінде сейф болады. Сейфтен ана финалға барасыздар. Міне, мына есік. Бұда бір әжеден қашасыздар. Мына осы, міне, осы әжеден, қорқынышты Гренни. Ал төртіншісі бізде, айтпақшы, мынау, міне, FIFA футбол. FIFA футбол бұл компьютерге арналған ойын. Негізі бұл соткаға де шыққан. Мынандай футбол лига сияқты. Футбол лига негізі соткаға арналған. Ал бесіншісі бізде, соңғысы ғой осы, бесіншісі, соңғысы. Ал бесіншісі бізде мынау пианино. Пианино, пианино, пианино ойынды бәрі біледі, бірақ көбісі біле бермейді. Пианино ойын мен білемін қандай екен. Ішінде, мысалы, мынандай заттар болады. Осындай үшіншісі бар. Так, бұл ойынды бәрі біледі. Қазір бұл ойынның басты мақсаты ішінде, мысалы, ішінде осыны қап қара заттар басып тұрасыздар, сосын ән шығады бір. Сосын ал видео аяқталған сияқты. Достар, видео ұнаса, лайк басып және менің арнама тіркеліңіздер. Сіздермен болған мен, Зейін Чарапи анасы. Қош, сау болыңыздар.